Енді ауа райы жайында аз кем ақпарат. Былтыр жазда ауа температурасы плюс 44 градусқа дейін жетті. Биылғы жаз мұнан да ыстық әрі құрғақ болады дейді синоптиктер. Ауа температурасы жылдағыдан 2 градусқа жоғары. Тек батыс аймақтарда норма шамасында күтіледі. Сондай ақ солтүстік өңірдегі топырақтағы ылғал қоры егін жұмыстарына қолайлы болады. Жаз маусымының ортасында Қазақстанның батысы мен шығысында күн қатты ысиды, жауын шашын өте аз болады. Ұлытау, Қызылорда, Қостанай және Ақмола облыстарының басым бөлігінде, Түркістан, Жамбыл және Қарағанды облысының солтүстік батысында мамыр айында жауын шашын әдеттегіден аз болады, яғни нормадан төмен болады. Жалпы мамыр айындағы ауа райы топырақтағы жылудың жиналуына, сондай-ақ оның бетінен ылғалдың белсенді булануына ықпал етеді.